Қазақстанның еңбек сіңірген артисі, театр және кино актері Төлеубек Аралбай өмірден өтті. Қаралы хабарда Мұхтар Әуезов театрының баспасөз қызметі жариялады. Төлеубек Аралбай 1953 жылдың 18 наурызында Семейде дүниеге келген. Өнердегі жолына Семей облысы қазақ драма театрының актері ретінде бастаған ол бірқатар кино туындыға да түсті. Төлеубек Аралбайдың өнерін «Жау жүрек, мың бала», «Шоқан Уәлиханов», «Мұстафа Шоқай» сынды фильмдерден көруге болады. Актер «Парасат» және Құрмет ордендерінің иегері.